Әу баста мекенсіз, мысалсыз, барлығымен бірлігіне ой жетпейтін Тәңірі Тағала Бисмиллахи-рахмани-рахим деді. Ол сөз сол заматта бір тамшы нұрға айналды. Жарық нұр жарқырап шыққан бойда жаратқанға құйқылжытып, зікір айтып, қараңғы кеңістікке сәуле шаша бастады. Ұлық Алла ерекше махаббатпен ол нұрға Мұхаммед деп есім берді. Оның есімі Алланы өте көп ұлықтаушы деген мағынаны білдіретін. Осылайша ең бірінші Мұхаммедтің нұры пайда болды. Нұр Құдайдың құдіретімен тауыс құстың бейнесіне енді. Тәңірі: «Ей, менің аяулы нұрым, сен менің мейірім махаббатынан жаралдың, сондықтан мәңгі бақи мейірім шапағатың сөнбес жарығына айналасың», деді. Осыдан соң нұрдың шұғыласынан ақылды жаратты да: «Ей ақыл, сен менің құлдарыма берген ең ұлы нығметім боласың. Менің шексіз жомарттығымның айқын дәлелі сенсің. Себебі құлдарым дүниенің жасырын сырларын сенің нұрыңмен таниды. Сенің себебіңнен мен әлемдерге рахым нұрын жіберемін. Сенің тынысың рухани ілім болмақ. Көзіңе ятты ұялаттым, тіліңе ақиқатты дарыттым, құлағыңа хикметті сіңірдім, жүрегіңе шапағатты қондырдым, ерік қалауыңа рахымды қосақтадым, басыңа парасатты қойдым, өзіңе сабырды серік еттім. Есіңде болсын, сабырсыз құлға сау ақыл нәсіп болмайды», деді. Сосын Мұхаммедтің нұрының бір ұшқыннан сабырды жаратты да ақылмен қауыштырды. Сабыр да жаралған сәттен бастап Раббысына мақтау мен мадақ айтып тілін калимаға келтірді. Құдай Тағала екеуіне махаббат назарын төгіп: «Мен енді екеуіңе иман мен таухидты нәсіп етем. Құлдарым менің бірлігімді екеуің арқылы таниды. Ақылды ерден иман қашып құтылмайды, сабырсыз ерге иман тоқтамайды», деді. Сол кезде ақылдың көңілі тасып, Алланың ең кемел жаратқан сүйіктісі мен екенмін деп ойлады. Тәңірі Тағала: «Ей ақыл, көңілің тасымасын, сен алдымен төбеңе назар сал», деді. Ақыл жоғары қарап еді, толған айдай жайнап тұрған асыл нұрды көрді. Ол жарыққа қарап: «Сен кімсің?» деді тамсанып. Нұр: «Ей ақыл, сен менің шұғыламсың, Тәңірім сені өзіңнің құлдарына менен нығмет етіп жаратты. Сенің мәртебең менімен ғана өседі», деді. Ақыл: «Сенің атың кім?» деді. «Менің атым Мұхаммед. Жаббар-хақ мені өзінің мейірім махаббатынан жаратты. Енді күллі әлем менің нұрымнан өсіп-өніп жан-жаққа таралмақшы», деді. Адам өмірдің мәнін тұтас көре алмайды. Үзік-үзік ойларды мағынасына қарай бір-бірімен сәтті жалғағанда ғана көреді. Мұның мысалы киномен салыстырсақ болады. Кино мыңдаған эпизодтан тұрады. Эпизодтарды бір-біріне қосқанда тұтас фильм құралады. Неміс ойшылы Карл Яспер «Философияға кіріспе» деген еңбегінде қамтушы терминін ұлы жаратушы құдіретіне ишаралап қолданған. Оның пайымынша бәрін бар етуші болмыс өзін ешқашан көрсетпейді. Ол тек объектілерді санаңа жолдау арқылы ғана ой түрінде тілдеседі. Яғни ойдың диірменіне түсіп, қорытылған кез келген нәрсеге қамтушыдан үзіліп түскен тамшы. Бірақ тамшының өзі қамтушы болып саналмайды. Нұр Мұхаммед концепциясының шығуына да себеп болған осы құбылыс – объект пен субъекттің дихотомиясы. Мұсылмандар ұлық Алланың затын бірден алмаған, адам мен Алланың арасында тағы бір субстанция қойған. Бұл затты мәңгі құпия жаратушыны түсіну мүмкін болмаған соң шыққан болса керекті. Сондықтан ақылдың тиянағы үшін Нұр Мұхаммед концепциясын жетілдірді. Осы концепциясының өзегіне біз Мұхаммедті бұл әлемге рахмет үшін жібердік деген аятты негіз етіп алады. Әлемнің басын Мұхаммедпен бастап, соңын да Мұхаммедпен аяқтайды. Яғни бүкіл әлем әзіретті пайғамбардың нұрымен басталса, соңғы инстанция махшар майданында сүйікті пайғамбардың шапағат етуімен аяқталады.
Жалпы теологияда мынадай проблема бар. Бұл әлем Құдайдан тікелей жаралды десе, бүкіл жан-жануарда Алланың демі бар деп түсінетін қисық сенім шығады. Оны пантеизм деп атайды. Ондай кезде ел ішінде Құдайға айналмаған жан-жануар, құрт-құмырсқа, бақа-шаян қалмайды. Нұрмұхаммед концепциясы осындай қауіптің алдын алып, мұсылмандарды пантеизмге ұрындырмайды, яғни жан-жануардан Құдай жасамайды. Екіншіден, бүкіл жаратылыста Мұхаммедтің нұры бар деген сенімді ұялатады, яғни тіршілік атаулыға құрметпен қарауды үйретеді. Адамның өмірдегі миссиясының бірі әлемді махаббатпен тану еді. Бұл адамның эго шекарасын шексіздікке дейін кеңіте алатын жалғыз амал. Эго шекарасы деген не? 18 мың ғаламды ішіңе сыйғызып алу, яғни әлемді тұтастану. Бірақ бұл процесс біліммен жүзеге аспайды, сүйіспеншілікпен жасалады. Мысалы, көп ата-ананың арманы BBC, Discovery, танымдық бағдарламамен баласын дамытқысы келеді. Бірақ сәбилер құмартып көрмейді. Неге? Себебі оның эмоционалдық қабаты жұтаң. Ақпаратты махаббатпен, сүйіспеншілікпен бере алмайды. Нұрмұхаммед концепциясының логикаға қонымсыз болса да, өміршең болатын себебі осы. Ол эго шекарасын махаббатпен толтыруды көздейді. Яғни, ол сізді қалайда бір дінге иландырып, шариғатпен жүретін діндар жасауға тырыспайды. Баланың көңіліне сүйіспеншілік сезімін сыйлап жатса жеткілікті. Нұрмұхаммед концепциясының тағы бір қыры адамды баянсызға құл болудан сақтайды. Баянсыз деп нені айтамыз? Баянсыз объектіге көңіл байлап, өзгермелі дүниені мақсат тұтуды айтамыз. Яғни, адам сыртқы сәнімен қызықтырып алатындай өтпелі қызықтың шеңгеліне ілініп қалады. Бұл түпкі болмысқа ұмтылған әулие-әмбиелер бұл өмірде ешқашан ұтылмаған. Нұрмұхаммед концепциясының негізгі философиясы осы. Бүгін бар, ертең жоқ, өзгермелі құндылыққа құл болудан сақтайды. Америкалық дінтанушы философ Уильям Джеймс діннің прагматикалық қыры жайлы көп толғаған, яғни діннің өміршең болуының бір себебі адамның осы дүниедегі тіршілігінің дұрыс дөңгеленуін қамтамасыз етеді. Оның ойын былай тарқатсақ болады. Діни таным не ұстаным адамның осы дүниедегі тіршілігін берекелі сүруіне үлес қоспаса, дін саласын атам заманда өліп қалар еді. Хақ діннің хикметін ұстап, даналығын сіңірген тақуаның бәрі міндетті түрде берекелі өмір сүреді. Олар малдан тарықпайды, абырой беделден кенде болмайды. Себебі олар ешқашан баянсыз объектіге көңіл байламаған. Жалпы прагматикалық принципті бір ғана өлшеммен анықтайды. Ол адам болмысындағы рухани потенциалдың белсенді күшке айналуы, яғни ар алдында жауапкершілік арқалау, дұшпанға да әділ болу, жанды жансызға мейірім шапағат қылу, ұлы мұрат жолында тәуекелге бел байлау. Осы қасиеттерді іске қосып бере алса, дін прагматикалық тұрғыда жарамды деген сөз. Хиссаны әрі қарай талдасақ, адамзаттың һәм нәзік, һәм маңызды мәселесі де қозғалған. Аристотельден бастап әлемнің философтары адам деген кім, ол несімен адам деген сұраққа жауап іздеген. Сол кезде үнемі назардан тыс қалатын бір нәрсе бар. Тіпті Аристотельдің өзі де осы сұрақпен бетпе-бет келгенде мейірім махаббатты басты назарға алмаған. Ойшылдардың көбі мейірім махаббатқа емес, тас түйін логикаға көңіл бөлген. Рационалды ғылым екпін алған жаңа дәуірде де ақылға табыну белең алды. Белең алғаны сонша мейірім махаббат туралы айтатын адамдар әжуаға айналды. Бейне бір мейірім махаббат ата мен әженің ермегі сияқты көрінді. Ал білікті жас жігіт мейірімге берілмеуі тиіс. Ол интеллектісін үнемі шыңдап, рационалды ғылыммен бірге жетіліп отыруы керек десті. Жолы болып қарияның қолында мейірім махаббатқа қанып өсіп, бірақ рационалды ғылымнан шеттеп қалған ауыл қазағы өзін кейде қор сезінеді. Ол өзінің қолында ең қуатты қару барын байқамайды. Оған ғылым игерген оқымысты кісілер жер тәңірісіндей көрінеді. Кейде соларға еліктеп, жұмсақ жүрегін қатайтып, логикасын шыңдап, мейірім махаббатты тұншықтырып тастайды. Соның кесірінен
Қартайғанда өзі де бөтен жұртты айтпағанда бала-шағасының махаббатына зәру болып қалады. Бірақ өмір тәжірибесінде мейірімді адамдар тағдырын әман да бақытты нотада аяқтайды. Расында да соңғы технологияны жаңғақша шағатын адамдар легі қаптады. Бірақ олардың өзі мейірім махаббаттың лебізі сезілетін бір ауыз жылы сөзге зәру болып қалды. Осылайша өткір интеллекті мен тастай логиканы қандай қазыққа байласақ баянды болады деген философиялық сұрақ қайта көтерілді. Рационалды ой жүйесіне байланған батыс әлемі мейірім махаббаттан туатын жанашырлық, қамқорлық, тұтқынды қорламау, әйелді зорламау, діні бөтенді кемсітпеу сияқты құндылықтарды заң күшімен қорғап қалуға барын салуда. Бірақ болмыстың өзегінен жарып шықпаған соң жоқ нәрсені ақылдың күшімен туғыза алмайсың. Айналып келгенде Хисаның өлмейтін маңызы осы арада көрінеді. Яғни жаңалық тапқыш ақыл феномені жылы жүректегі мейірім махаббатқа байланбаса, кез келген ғасырда проблема шығара береді. Мұны шығыс ойшылының бәрі айтып кеткен. Хакім Абай да бұдан қалыс қалған жоқ. Қара сөзінде осы тақырыпқа терең тоқтаған. Ақыл мен қайратты жүрекке бағындырады. Бұл Хисаның мәні де осы жерде ашылады. Рационалды ақылды мейірім махаббатпен пайда болған Нұр Мұхаммедтің асыл рухына елдіреді. Мұның ең айқын көрінісі аурухана. Науқас тек дәрінің күшімен айықпайды. Оған дәрігер мен медбикелердің мейірім махаббаты аса қажет. Дәрігерде бұл қасиет болмаса, пациенттің оңалуы қиындайды. Медик маман суық ақылдың күшімен күрделі операция жасауды ғылымға сүйеніп, үйреніп алады. Бірақ оның бұл өнері жылы жүрекке байланбаса, ауруханасы адам үшін жан сақтар жер емес, азап шегетін мекенге айналады.